Соңғы кездері ланкестік ұйымдар арасында түрлі даулардың өрши түскені мәлім. Олар осындай дүрдараздыққа не үшін барып жатыр? Сириядағы жағдай, білесіздер, осыдан 4 жыл бұрын басталды. Сирияда осы жағдай орын алған кезде негізінен 2 лагерь болды, білесіздер. Бұл сүниттік, шииттік бағытта бөліп жүр. Оның ішінде сүниттік бағыттардың ішіндегі алғашында пайда болған Ан-Нусра, кейінгі пайда болған мынау ишим бағытын ұстанушылар. Бірақ Ан-Нусраның болсын, ишимнің болсын сүниттік бағыт деген атты жамылғы ретінде алғанмен, шын мәнінде олардың ақидалық және фиқтық іс-әрекеттері сүниттік бағытқа жатпайды. Сүниттік бағытты ұстанған діни ағымдардың қарсы жағында шииттік бағыттағы діни ұйымдар тұр. Ол таяу шығыстағы 20-30 жылдан бері бүлік шығарып отырған Хизбулла ұйымы және Сириядағы әлеуиттер тобы. Оның ішінде әсіресе белсендісі Башар Асадтың тікелей өзі шыққан Дурзия ағым өкілдері. Шииттік сүниттік қақтығыс ол бір күнде пайда болған нәрсе емес. Оның тарихы тым әрі де жатыр, білесіздер. Әрине оған тоқталудың қажеті шамалы. Бірақ сыртқы күштер осы сүниттік шииттік жараны қайтадан қозғатуға барын салып отыр. Бір күнде тату тәтті өмір сүріп жатқан Сирияның халқы екіге жарылды қазір. Билікті жақтайтын жаңа әлеуиттер тобы және олардың сыртқы қолдаушысы Хизбулла, сондай ақ қолдан жасалған мына ишим, Ан-Нусра сияқты ұйымдар. Бір қарағанда сыртқы сипаты ескі шииттік сипаттық сүниттік соғыс сипатында өрбігенмен, негізінен бұл топтардың артында қақтығыста үлкен ойындар тұр. Бұны тікелей бір діни қақтығыс деп айта алмаймыз. Қолдан жасалған бір ойын болып саналады.